Қайырлы таң достар, менің түріммен емес, мына қыздың түрімен амандасайын. Таң атпай боянып алған. Ұйқыдан тұра салып косметикаға жүгіретін адам көріне ма? Ондай емес қой. Сіз менің қашан тұрғанын білмейсіз ғой. Сонда да ешқайда бармайды, бірақ боянып алған бір түрлі емес па, иә? Сағат нешеде бояндың? Бізде макарон жұмыртқа араласқан. Және де ам деп. Шай. Қазір нанды тамаққа батырып жейміз, сосын шай ішеміз. Лайфхак. Сызлағат. Сызлаған, саған жер сызылмай жүрген. Камера көрсе сызлағат, майысып қалады. Сәлем достар, сіздермен бірге әдеттегідей кім? Мысық. Ей, Супер қалай әр күн сайын? Қалай әр күн сайын? Аркан сайын? Әр күн сайын. Әр күн сайын, мен аркан сайын естім. Қайсында сенен қолын көрмейсің бе? Мен көремін ғой. Сүйде жазылып тұрады ғой, Мен қалай әр всегда күн сайын? қараймын ғой. Онда неге білмейсің? Сәлем достар, жалпы айтқанда сіздермен бірге құралай әр күн сайын. Және оның сестренкасы мысық. Иә, мынау мысық. Инстада мұзық. Біз бір-екі тірліктерді бітіруге шықтық. Біздің демалысымыз осылай тірлікпен өте тәтті. Бізде демалыс жоқ, бізде жұмыс, всегда жұмыс. Надо пахать, чтобы отдыхать деген сөз бар. Өзін шығарған дейді. Орысша қоспа. Біз қазақпыз ғой, айтыңдаршы, ұрсы тастаңдаршы. Жазып жасып. Мен қазақпын. Мың өліп, мың тірілген. Жүргегімде таныстым мың түрімен. Жылағанда жүрегім күн тұтылып, қуанғанда күлкімнен түн тірілген. Өзіңдес. Мен қазақпын. Байдағы ел. Қайта туып өмірге. Ладно. Шашын қараңдар, 80-й ғой, 80-й. Өткендегі вообще күшті ғой, де, 80-й. Қойш. Или осы әдем ба? Осы әдем. Бірінші бізге қайда бар керек? Біз бір-екі жұмыстар бітіруге шығып бара жатырмыз. Таңертең Рафаэлла тортының заказын жібердім. Тағы не істедім? Шай іштік, сосын нанмен, жоқ, как там, макарон? Жұмыртқа жедік. Соны жедік. Да, орысша сөйлей береді екен мынау. Ақжымын орысша сөйлей береді екен, не? Мен орысша сөйлеген жоқ, мен қазақша сөйледім. Макарон, жұмыртқа деп атқан кім? Жұмыртқа қазақша ғой, макарон. Типа өзінше болып. Макарон тоже қазақша. Мен орысша деген ғана ғой. Қайтып келгеннен кейін мүмкін енді драйвермен жүреміз, мүмкін өзіміз барамыз. Көкөлі Байтұрсыноваға Супергенчик бокстың доставкасын жасау керек. Және де бүгін ыдыс-аяқтарды көруге бір қыз или келіншек келу керек болған. Бірақ оған мен 4-5-терде келемін дедім. Егер сол уақытта келсеңіз, онда барамын деді. Егер бүгін үлгермесем, одан кейін барамын деді. Білмеймін сондықтан қай күні болар. Бірақ өте қатты мазаны алатын кісі екен, Наған шыдамсыздау ма? мысыққа жазған WhatsApp-на негізі менің қосымша номерім мысықта жүреді. Оның WhatsApp-қа жазған, Instagram-ға дайректке жазған сол шопқа кіріп, өзім дайректке жауап беріп шықтым. Одан кейін өзім дайрегіне қарасам, скрин жасап шоптың дайрегін жерді. Сосын өзімнің WhatsApp-на кірсем, өзім WhatsApp-ма да жазып тапты. Сонда, получается, 4 жерге жазған болып тұр ғой. Жоқ, мәселе жазғанды жарайды ғой, есе ол бір апта өтсе, 2 апта өтсе, да? Бір күнде барлығын. 3-4 күн өтсе де жарайды дейсің ғой, но нет. Бір сағаттар өтпей, бір күнде барлығын қайта жазып тастап. Енді осындай сабырсыз адамдар бар, қайтеміз. Елдің бәрі бірдей болса, жақсы адамдардың қадірін білмейсің ғой. Неше түрлі жағдай болып тұрады ғой. Бірақ Алматыда көктем. Көктем. Да. Қазір қыс айы ғой негізге? Жоқ, күз ғой. Күз екен. Бізде күз. Бірақ біз үшін көктем десең де. Көңіл-күй көктем. Ағаштарды қарасаңдар, жап-жасыл ғой. Ағаштар, гүлдер бәрі жап-жасыл ғой, конечно, көктем. Күзде мұнан бәрі сарғайып кетпей ме, айтыңдаршы? Демек, бізде көктем. Көктемде қардың ішінен құрметті менің оқырмандарым.
кім қай қаладан, кімде қаласында қар жерде қалың болып жатыр. Жазыңдаршы көрейік. Бізде Теміртауда қар қалың болса керек. Қарағанды Теміртауда шапкамен жүреді ғой. Иә. Курткаға оранып шапкамен. А біз не анау безрукавкамен жүрміз. Елдер курткасын алдына ашып жүр. Ыстық потому что. Альхамдулиллах, Алматы өте керемет погодасы. Ұнайды маған Алматының погодасы. Шынымды айтсам, Алматыға келгім келген жоқ. Кеткім келген жоқ қалды ма? Жоқ, әлі ондай сезімде емеспін, бірақ үйдегілерді сағынамын әлі де. Кеткім келмейтіндей сезім болу үшін мен бірінші Теміртауға барып қайтуым керек болып тұр ғой. Өткен Теміртауға барғанда 10 күнге шыдай алмай қайттың ба? Шыдай алмай қайткен дегенде шыдадым. Только ол кезде мен үйде отырдым ғой. Вообще ешқайда шықпадым. Ой. Так, достар, біз бір жұмыстармен келдік, сондықтан сіздермен қоштасамыз. Уақытша. Дорогу сөз жасап жатырмын. Қазір қайнайды. Одан кейін блендерге крем суп жасаймыз. Біздің үйге келгенімізге біраз уақыт болды. Мен қалың киініп алғанмын. Мара, мысық. Бұл қыз уже макияжын жуып, қайттан макияж жасап, сөйтіп далаға шығып қыдырып кеп үлгерді. Қайда бардың? Сайран жаққа бардым. Инстаграмнан сторисінен көріп отырмын ғой деп. Мен сол баяғыша әлі кішкене ауырыңқырап тұрмын. Сіздерге ескерте кететін жайт, Суперкеліншек мегабоксының ішіне не кіретінін және де оны қанша тұратынын барлық толық ақпаратты WhatsApp номерден ала аласыздар. WhatsApp номерімді қалдырамын. Ол номерде менің ғана емес, көмекшімде отырады, сондықтан екі адам отырғандықтан кез үлгеруге тырысамыз. Сұрақтарыңыз болса жазсаңыздар болады. Және де толық видеосын, яғни обзор видеоны Суперкеліншек арнасынан көре аласыздар. Мен бүгін уже монтаждадым. Сіздер қазіргі видеоны көрем дегенше мен ол видеоны уже салып үлгеремін. Сондықтан солай. Камера сорпаның түсінің әдемілігін көрсете алмайды. Сорпаның түсі негізі өте сап-сары, сондай керемет түсі, алтын түсті тұр. Енді мен оны блендерлеп жатырмын. Яғни бұл бізде крем суп. Қазір кешкі ас жейтін боламыз. Барлықтарыңызға астарып Екі суп. Сырандай алтын түс. Все равно камера көрсетіп бәрі түсін жатыр. Өте дәмді. Прям өте дәмді. Астарыңыз дәмді өсін башыңыздың. Қар жауып жатыр далада. Жердің бәрі аппақ болып үлгерді. Ертең күндіз қандай болатынын білмеймін. Мүмкін қар еріп кетеді, мүмкін осылай қалады. Баршаңызға қайырлы түн тіледім. Түндеріңіз тыныш болсын.